Қарттар айлық акциясы аясында бүгін ағаш түптері егілді. Адамдық парызды ұмытпай үлкендерге құрмет көрсету үшін елімізде 1 қазан қарттар күні деп бекітілген еді. Ал ел аумағында қадірлі күннің қасиетін жоғалтпай мерекені бір ай бойы атап өту дәстүрге айналған. Биыл да сол игі іс Наурызбай ауданында өз жалғасын тапты. Енді бүгінгі ұйымдастырып отқан шара Алматы қаласы әкімінің тапсырмасына орай Алматының жасыл қала ету мақсатында басталып отыр. Негізгі бұл шараға тәуелсіздігіміз 30 жылдығына 99 оқиғасына 35 жылына орай біздің бүкіл ардагерлеріміз 799 үшін қатысушы ардагерлеріміз жастарымызбен бірігіп ағаш егіз отырғыз бастадық. Бұл шара өз жалғасын табатын болады. Айта кетейік, тек бір күнде емес, бүтіндей бір айды еншілеген қарияларға дәл осы кезде құрмет еселенеді. Аталған акцияда соның бір дәлелі. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл мерекелік шаралар бір ай бойы дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Мына шараға қатысып, Наурызбай ауданынан келіп жатырмыз. Мына еліміз көркейіп, өсіп, өніп, балалар демалатын алаңға тал отырғызып жатырмыз. Осындай шаралар жүзеге аса берсін. Елімізге, халқымызға қызмет ете берейік. Еліміз аман, жұртымыз тиіш болсын.